Сәлеметсіз әжі. Осы машинаға мінсем болды ше, жүрегім айнит. Неге? Басым ауырат, неге екенін білмейм. Ай, онда машинаны ауыстырайық. Ауыстырсаң ауыстырш осы машинаны ше. Или айелді ауыстырайық. Машинаға сәйкес келмейтін айелді не істейміз? Неге? Бұдан былай айелді таңдаған кезде машинаға отырғызам. Несі оны айма. Басың ауырмай ма, жүрегің айнымай ма деймін. Айниді десе алмаймыз. Жоқ, айнымайды десе сол таңдаймын. Тоқташ. Неге? Тоқта деймін. Бақытсын. Қайда барасың, бақыт? Тоқташ, бақыт. Қалжыңдадым ғой, бақыт. Жарайды, қойш деймін. Бақыт. Осындайыңды қойш дегі бір, бақыт дегі бір. Бақыт кешесі жарайды, бол. Бақыт дейін саған, ей. Балам, ассалаум алейкум. Уа алейкум ассалам. Қала, келін бала, ренжісі бағасын ба, келін баланы? А, келініңіз шығарып сауатқан ғой. Онда бақыт келесіндер ғой, а? Бақыт, бақыт, бақыт. Сында ешем, әттен еркелеп жіберген. Мынаны же баш, бұл май емес. Май емес болса, не бұл? Құйрық май. Ол да май ғой? Ол да май, бірақ жүрекке тимейтін май. Өткенде айтқансыз, сөз майды да жүрекке тимейді деп. Оның алдында іш майды да жүрекке тимейді дегенсіз. Фейсбукқа жазып қойып таба. Балаға анаң жүрі, мынаң жүрі деп аузына әр нәрсені тықпалай бермеу керек. Бала өзінің ағзасына керегін таңдап жейді дейді. Әй, қойшы сол фейсбугыңды. Бұларға сасыңған өз сникерстен басқан жеушім еді. Ана Мырзаханды осы құйрық баймен ақ өсірдік қой. Бәсе не ақсонша не то дейм? Ә? Бақыт. Бақыт. Әй? Мұналарға не болды? Айттым ғой жаңа, не то деп. А, апын аңғырыңыз. Не болды? Сол қолымен жеп жатыр. Елі? Сіз тамақ бастар алдында бисмилля деп айттыңыз ба? Білмеймін. Сіз бисмилляны айтпай тамақ жегенде не болатынын білесіз бе? Не болады деген? Онда тамақты шайтан аралап кетеді. Құран үйірмесінде Құспан ата айтты. Баяғыда семіз шайтанмен арық шайтан кездесіпті. Сонда? Сонда арық шайтан семіз шайтаннан сен неге семізсің деп сұрапты. Ал өзім айтайыншы? Айта ғой. Сонда семіз шайтан айтты. Мен бисмилляны айтпай тамақ жеген адаммен қосылып тамақ жеймін депті. Сондықтан мен семізбін деген. Дұрыс айтады. Сондықтан тамақты бисмилля деп оң қолмен жеу керек. Бисмилля. Ризасың ба? Иә. Тамақ жегізбедің ғой адамға. Өтті ғой, өмір өтті ғой. Өтінем сенен кетті ғой. Қосылмас релістердің де қосылар шағы жетті ғой. Сен мені үйтіп Мұқағалимен алдамай ақ қой. Онан алатын әйеліңе барып оқып берші. Қошенді болды. Қалжыңдадым дедім ғой. Қайтып алдым сөзімді, болды. Қайтып алдым. Айтылған сөз атылған оқ. Вообще-то ол кезде менің сөзімде оқ болмаған. Мен қаласты оятқам. Мырзахан, сен білесің ба? Сен маған үйленгелі өлең арнамай қойдың ғой? Мен ақын болмасам қайдан арнаймын саған өлең? Ақын емеспін, жаза алмайым. Ол үшін ақын болып туылу керек. Үйленген соң өлең жазамай қалдың ғой, иә? Қыз кезімде Қаратаудың бөктерінде туыпсың. Қаратаудың бұлағындай тонықсың деп өлеңдетіп қат жазатының қайда?
Айдағы неске түресің сені. Ұмытпай сіне. Бұл Тұман Маймолда Ғалиптің өлеңі ғой. Мені? Иә. Астында Мырзахан деп жазылып тұратын еді ғой. Ет көшірген Мырзахан. Ол кезде өзгерді. Ой, жібере беретінбіз. Қаратау емес, Алатау нұсқасы негізі. Ал анам ше? Қайсы? Сен қайда жүрсің? Мен осынша сағындырып, жүрегімді лаулатып, жалын қылып, дегенше. Бұл енді... Өзімдікі ма? Енді өзім десем ұят болады. Фариз оңғарсыны банық. Енді қайды мен жасамасын? Болды, қоша енді сені қыбыр атам заманды еске алмай. Сонда сен мен 15 жыл бой алдап келгенсің ба? Жоқ, 15 жыл дап болма жән. 15 жылдан бер бұл туралы әңгімеде болған жоқ қой. Біле білсең бар қой? Мен саған осы өлеңдерің үшін ғашық болғам. Сол үшін сені ұнатқам. Енді барда осы өтірік өлеңдерімді. Ана алатын әйеліңе бар, оқып бер. Біз ертең соңғы қоңырауға дайындалуға барамыз. Әйгерім апайдың үйіне. Кімнің? Әйгерім апайдың. Әйгерім апайдың үйіне? Дұрыс. Соң қоңырау дейтін, ойын дейтін нәрсе емес ол. Жақсап дайындалу керек оған. Мен сендер өзім көмектесем, жарай ма? Немен көмектесесіз сіз? Енді мысалы, өзім дайындыққа апарам, дайындық кезінде күтіп отырам, біткенде алып қайтам деген дейді. Біз өзіміз барып қайта аламыз ғой. Арман, мен сенің біреудің үйіне жалғыз өзім жібере алмаймын. Мен уайымдаймын, түсінесің ба? Өзім бірге барам, өзім бірге қайтам. Уайымдайтын ол біреу емес, Әйгерім апай ғой. Жоқ, мен саған не айтып отырмын мен? Өзім бірге барам, бірге қайтам. Түсіндің ба? Е. Болды. Қашан барасыңдар? Ертең кешке. Так. Келсе де салқын қара күз. Алыстамасын арамыз. Ой, келсе де салқын қара күз, алыстамасын арамыз. Шықса? Айтпайдың жоқ. Айтпайдың қадаған тағы білесіз ба? Қалпайдың келсе бар ғой. Кешке, Мадияр, бұна жер тыңдашып, жаман тықылдап жүрші барым. Жа, байқадым, мен жақсы отырмын. СТО-ға барам, тоқтап, өшерге келем, сағыр. О, қалайсың, жақсы ба? Өзі қайық түсіндіре? Оны оқымағайсың, барам. Бір сағат болды ғой? Е, Анерге, жол бойында маңын керіп шығы көрек болды, бір-екі жерге кешіп қалдық. Сен көркемдіп сөйлегенді өлдіресің. Ой, тілі 2 метр ғой. Тілі 2 метр ғой. Менше өлең жазып еме. Қандай? Оо, сен ба? Иә, тексеріп бересіңдер ма? Базары жоға, базары жоға. Өзің жаздың ба? Өзім жаздым. Көрейік. Көрейік, давай. Көрейік. Күлмеңдер. Сәбит, күлме. Күлмейін. Мазақтамаңыз. Күлмейді, Сәбит, күлмейді болды. Бақтарын ағам ғой. Келсе де салқын қара күз, алыстамасын арамыз. Жанымыз әрі қашанда бірге біршік жарамыз. Мынау тақпақ қой. Өзіңмен өтсін күндерім, өзіңмен өтсін түндерім. Мен өзіңмен біргемін. Мынау өлең емес қой. Сен неге жалпы олай өлең деген қандай болу керек екен білесің бе өзі? Өлең деген әншілер айтатынша астында мелодиясы бар. Ой-е деген сияқты. Ой, оны өлең демейді, оны ән дейді. Не болып кетті сонда? Әндерін қоя тұрыңдаршы мынау. Қалай өзің? Енді болады енді былай жақсы болады. Жоқтан бар, жақсы негізі. Мына Мұқағали Тұманбайларға әрине жетпейді бірақ. Былайша жақсы е? Негізі жақсысына жақсы. Жақсы ғой? Е? Негізі жақсысына жақсы да бірақ Ержан Серікбаев көкеміз алдын бұл сөздерді жазып кетпегенде ше, тым жақсы болар еді. Е?
қалай сонда? Анау ше? Мейлі болса да алыс арамыз, біз бірге боламыз деген ше? Бар екен қоя бұндай әне. Бәсем, яғы зырылдат жас тұсадың да қоя. А, тура осы ән келді құдағы да. Мырзаға серпек болды. Сен тағы бар. Жарамазан сөздерін жас кесе бар ба? Жазам осынан қарап тұрындыр. Мазақ қағын бірінші орында жасып келем көрі. Оның ішінде Мырзаханы, ана маң табуында бар өлеңін мен жасып келе бермеші. Өшіріп қой өзің жаш. Негіз бар ғой нұрбол шы, мына шынымен бір көрші. Тоқ, жаман андай клиенттерден, жаман ұят болып отыршы. Кім ренжітті десе, мен де неше. Мен де неше, мен де неше, мен де неше, мен де ренжітті десе, мен де неше. Күледі ғой. Так. Күлдемеші десем ше. Ренжімеші, ренжімеші. Мен мен. Кеш болса түндемеші. Кеш болса түнде, қайт түнде мен кеш деген түн болады. Мұқтай, әй қосып келді, талғашым шық қона ма, танысы басақ қола ма, әй болмайды. Қайтем мен, қойшы ақын емесім ғой мен әтім, өлім ба, ақын ба, күл апарып білейім бе. Бетің сауып болар ағын. Құш, құсын. Сәл өлең жазбаттым, ажырасып көтпесіз. Ренжімеш, ренжімеш, маған қарап көлімде жүрегіне мына жерінде арманы ел. Не ұлақты жүрген бұл? Бұдан жақсы ұрақ туатын шығарды ойлаған жарым. Сорлы ағын. Құй, құсын. Так, ренжімеші, ренжімеші, маған қарап күлімдеші. Жаным, мынау саған сыйлық.
Мен атынан. Өзіңе. Сыйлық дейді қой. Керек емес сыйлығын. Шан деп қой. Жоқ апам, науыз болмайды. Тым арзан. Сәлеметсіз бе, келіңіз. Қандайыңыз дедіңіз? Мына біреуді көрсетші. Жарайды. Осы, осы. Мен екеуіңіз. Әдемі екен, ә? Иә. Қанша тұрады? 50 мың. Қанша? 50 мың? Неге сонша таңғалып тұрсыз? Бұл ең арзаны ғой. Негіз қарындас, сіздерді өш жерде қарызға зат береді деп еді. Біз тек осы ауылдың адамдарына ғана береміз. Мен де осы ауылда тұрамын ғой. Мектепте жұмыс жасаймын ғой. Кім болып жасайсыз? Кім болып жасағанда жарайды, бермесеңіз бермей ақ қойыңызшы. Бірден айтпайсыз, бермеймін деп. Осы ауылдың адамдарын түсінбейсің бар ғой. Е, сауданы білмейді, е, маркетинг білмейді. Не болды? Бір клиенттен айырылдыңыз да қалдыңыз. Балалар, бүгін бақылау жұмысын жазамыз. Алдарындағы сұрақтарға өз сөздерімен жауап нұсқасын жазыңдар. Бәрін түсіндіңдер ме? Иә. Yeah. Апай, мен бақылауын жасып болдым. Бар апа, отырау. Сыйлыққа не алсақ болады екен сіздерді? Көріңіз, кім кездедіңіз? Мұғалім бір ғашығым бар еді. Мхм. Анау, кітап та беріш? А, бұл блокнот. А, блокнот па? Жоқ, бұны біз ананы апарыш. Мхм. Жоқ, бұны біз ананы апарыш. Мама? Жоқ, бұл емес қой. Ана қараны апарсаңыз. Жаңағы бір осын сұрап тұрмын. Қалай ойлайсыз ба? Тым детский емес па? Тым детский. Детский, иә? Бірақ мұғалім адамдарға керек заттар ғой? Әрине керек заттар. Өздерінде де толып жатқан шығар, бірақ мұндай заттар. Толып жатқан шығар. Басы көңіл емес пе бірақ? Әрине көңіл. Орамал тон болмай жол болады деген дұрыс па? Иә. Әлде орамал аласам ба екен, ә? Ала салыңыз. Болмайды бірақ ол. Серьезный намек болып кетеді да. Басы көңіл ғой бірақ. Дұрыс па? Иә.
Сен менің бақытымсың. Қобдишаның кілті үйдегі жолсымкенің ішінде. Мырзаханның бақытының коды бақытта, ал сумканың коды Мырзаханда. Бас көңіл ғой. Котпа. 75-80. Ау қызғышқыз, қызғышқыз айтып, айтпай не керек. Құсалық мен өтті ғой, маған беттің көп күн. Ау қызғышқыз, қызғышқыз айтып, айтпай не керек. Құсалық мен өтті ғой, маған беттің көп күн. Қаршығаға? Қаршығаға. Күн батқанда ұйықтауға болмайды. Және ет беттеп жатуға болмайды. Не дейсің? Етпеттеп жатуға болмайды деймін. Енді қалай жату керек? Бұрын атам айтушы еді, қырыңмен жат деп. Етпеттеп жатса не ала деген? Білмеймін, ішек қарының мыжыла ма, сондай ғой. Ма! Ма! Саған! Ішек қарыңды қайдам, сыйлық тошыны мыжыла деген. Не болды, ну? Қашын жасын райгерім апайын? Қашын. Үйді басқа сникес бар ма? Жақ. Анамда қайталаш алайын. Ау қызғышқыз, қызғышқыз, қанаттың қаттан мойның бұс. Сәтеге айырылып, жалғызықпен болдым дұр. Бас көң. Апайларыңды ренжітпей, айтқан тыңдаңдар, жарай ма? Сәлеметсіз, апай. Сәлеметсіндер ма, келіндер ма? Жарайсындар. Іште топтың балалар күтіп отыр, кіре қойыңдар. Ой, қашығағай,
Саламатсыз ба, қалыңыз қалай? Сәлеметсіз бе, Айгерім апай, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, рахмет. Дайындық шамамен бір сағаттай болады. Сіз мұнда тұрып әуре болмаңыз. Балаларды мен үйіне өзім апарып саламын. Жарайды, келе саламын ғой. Негіз қолым болса, осы жерде күте берсем де болады жарайды. Әуре болмаңыз. Уайымда, маңызда. Мен өзім апарып саламын. Жақсы, сау болыңыз. Жарайды. Бәдәу қалайсың? Қазбек, болсын қалайсың, жақсы ма? Жақсы, шүкір өзім. Не істедіңдер кеше? Қайтып кеттік қой футболдан кейін. Өздері. Қолдардың бет ашарына барыңдар ма? Иә, барып қой, қасамын қайтып кеттік. Ей, мынау? Кім ол? Сенмен жүрген жоқ па? Жоқ, танымай. Ей, бергеш бер, кімсіне? Қасамай. Сен кімсің? Қаршығам? Сен қаршыға болсаң мен бүркіттім. Онда ұшыр жүрек та мұнан. Не істеп жүрсің мұнда? Не істегенде атанамын ғо, дайындыққа әкпіп. Атана болсаң дұрыс екен. Былай мына үйге жігіт боп қызға қырындап келіп жүрме. Аяғын тындырам. Атанамын дейді. Түсіндің ба? Әңгіме жоқ. Ауылға келген қонақ қой. Енді көрмейші ғой мына жерде. Бәле болады, ерден кеттік. Бүркіт болсаң өзіңе бүркіт шығарсың. Мен үшін торғайсың. Бүркітін де қояды. Ой, құда бала! О! Ассалаумалейкум дейсің аға. Қалайсың? Ағаң мен амандас. Аға, қалай, әсет? Е, түнделі өтіп тұрыпсың? Ана, арманды апайын үйіне дайындыққа қойым. Баяғыда түнде тұрған адамда. Темекісінің шоғынан таны жоқ, қазір соткасының тоғынан танитын болдық қой. Дамыған заман десейші, ә? Айтпаңыз көке. Бұрын жігіттер бұрш-бұршта темек тартып отырып, өткен-кеткенге тиісіп мазасын алып жүреді. Қазір интернеттің бұрш-бұршында отырып алып, өткен-кеткенді өзектеп, жамандап, қырғын шығаратын болды жастар. Оны енді заманның дамығаны деп айта алмаймын. Ай мынау. Жақсылық пен жамандық қатар шауып баратқан мына заманда заман тозып бара жатыр десең, дамып бара жатыр. Заман дамып бара жатыр десең, тозып бара жатыр. Әйтеуір түсінбейсің ғой. Жақсы есің аға. Шаршап тұрсың ғой. Жоқ, шаршап тұрған жоқпыз, шаршап тұрған жоқпыз. Айта бер әңгімеңді, айта бер. Мына Әсет баламды тұлпарға апарып қыдыртып келе жатырмын. Олай қыдырды, былай қыдырды, әйтеуір. Әсет. Өй, басын салбырып қыдырған балаға ұқсамайсың сен. Не болды? Көңілді, көңілді. Апам мен каруселге мінгізбеді. Неге? Әй, қой өйтпейді ба? Ол биік. Басың айналады одан. Ата, басым айналмайды мен. Сенің басың айналмаса, менің басым айналады. Сіз мінбей қойыңыз, өзім мінетін ем. Сенің қасында болмасаң болмайды ғой. Ай, жарайды. Әсет, уайымдама. Бір рет келген кезде өзім апарып тұлпарға каруселге мінгізем. Рас па? Рас, қаршы қалдамайды. Сен байсы үшін дегілерді. Мен қазана бір қызбен кездесейін деп отырмын да. Сатан жай әкпіш. Өзім апарам. Ата. Ау. Не, қарным ашты. Жүрмісші үйге. Ай, жаңағына шашлыққа тойғызбедің ғой сені. Ата, ата шүлдедім. Соқшы ішкен соғын қайда кетті. Ағаңмен шаман әңгімесейік. Ата, ұйқым келді. Есін аға, шаршап тұрсыз ғой. Барып жат демалсаңшы, баланы да қинамай. Жүр. Демаңыз. Шаршадың деме. Шаршатпаңдар десейші. Жоқ. Кеттік қой. Әсет. Ай нұры арайлы айдыңға тарайды. Сүйіктің келеме япырмау. Айдың гүл сен айтшы. Ендігі қой кезекті өзім маған дедім. Оларға бермеймін болды. Етіңдіш. Мен құс болып жүр жүрмін яқта. Кім? Жүр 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 жүрек. Қалай, өлем ұнады ма? Рахмет. Ай, бар, есімден шығып баратыр екен қой. Мынау саған.
Бұл не үшін? Енді көңіл ғой. Керемет сыйлық. Детский сыйлық. Жақсы. Жарайды, Айгер. Кеш болып кетті. Кездесеміз ғой. Айдың гүлі сен айтшы, самал жел сен айтшы. Не айтты ол? Жарыма құс болып ұшайып. Ал ұш құс бол. Мен ескерттім сізге, қыз бен жігіт жеке қалуға болмайды деп. Жеке қалса үшінші шайтан болады деп. Не ескерт, не ескерттің сен? Сен үшін шайтан болып дедің, шайтанның орнына басқа бір жігіт келді ғой. Здоровый тол! Кеше мен айтқандай, бисмиллияны айтпай тамақ жегендердің тамағын жеп семірген шайтан шығар онда. Немне-немне дейді? Кеше мен айтқандай, бисмиллияны айтпай тамақ жегендердің тамағын жеп семірген шайтан шығар онда. Қойшы қайдағын айтпай. Біз бүгін Айгерім апайдың үйіне дайындалуға барамыз. Барасыз ба? Сабағынан кешкесін кетші бар әрі. Не болып ма? Ма, қайып жүрем енді. Айбай, айбай, айбай. А, чекейді жоқ қой. Бақыт. Нес, басқа елің бар мәдіне? Сен ба деп? Жоқ ғой. Барымда, бақытымда өзіксім айналайын. Бақытым. Рас па? Е. Сенің мына сыйлығыңа қарап, сенуге болады. Бір сникерс алып, шуба алғандай қуанып қалдым ғой. Қойш. Кеше кісі болып отырып, ұнатпай. Көгіне ата тастап кетсің ғой тағы. Енді бірден сына салуға болмайды ғой. Бірақ мына сыйлықты шын ниетіңмен бергенін көріп, жібіп қалдым. Ұрсып-ұрсып бриллиант бергенше, күліп-күліп күміс сыйла деген мақал шығардың. Мына ауыз сен күшті ба, не ғой? Мақал ғой. Онда мен саған коробка-коробка шоколад, мир мен Марс, бағалап баунды, аялап әлбені сыйлайын дады күннігі. Сыйла? Сыйла. Егер ері әйелінің аузына өз қолы мен тамақ салса, барлық күнәлер кешіріледі екен. Ой, ой бәке шонда мен саған жақсылап. Қолымды жоқ. Қолым таза. Не тапсырыс бересіз? Жұмыртқа қуырылған және қайнатылған. Каша. Әлде кешегі тамақты жылтайын ба? Қашағыңды жемейм. Кешегі тамақ жылтып бере сал. Кешегі тамақ. Кешегі тамақ. Кешеді со кешегі тамақ дедік, оны ішкен жоқ мұз, алдыңғы тамақ бұл сол, ә? Әуе, сол бер. Сен бақыт шынымен осы бір сіне керсің ола. Сол жақ қуанып атсың ба? Әрине, жаным. Мәселе бір сникерсте емес, көңілде. Онда, бірден айтсам, ренжімейсің ба? Жоқ, ренжімейм. Сен мені бір екі ай ренжімейтіндей қылып тастадың ғой. Онда сөзіңді тұр. Мен жаңа, мына саған сникерс бердің кезде, ішіне $100 саған. Енді сникерсін өзің жіберіп, $100 қайтпасам бола ма? Жоқ, болмайды. Неге? Маған берсең, ішіндегісі мен бер. Сен жаңа сникерс болсар болды, маған іштенгенің керек жоқ деп атырдың ғой. Айтылған сөз атылған ғой. Жоқ, мен жаңа қаласты оятқам. Негізі. Ай, бақытай. Жарайды ма. Негізгі сыйлық осының ішінде. Құнда жаңым. Әй, қайда? Қойш деген. Қойш, мүмкін емес.
Қақшы, қақшы. Өлең болу керек ішінде. $100 бөлік. Өлең? Иә. Кімнен ұрланған өлең ол? Өзім жазған өлең саған. Ол қалай шықты? Мүмкін емес мынау. Басқасына кірісіп пе? Осы ғой. Қой, алдамай-ақ қой мені. Бәсе, бұл қайдан маған $100 сыйлап қалды деп ем? Өтірікші. Құрал. Қалай сонда мынау? Қайда кетті? Өлең бар еді мынаның ішінде. Өлең бар еді. Қайдағы өлең? Сол әркімнен ұрлап алған өлеңің ба? Ой, өзім жазған өлең. Жазып сабек қой мынаның ішінде. Өзім жазған өлең? Иә. Сен өзің өлең жаза алмаймын мен деп едің ғой өткенде. Жаздық қой енді. Шын жыласа соқырдан жас шығады деп. Қиналып өлең шықты. Қап, әттең өкінішті. Бұл қалай болды ондай мынау? Қайда жүрсіңдер? Қайда жүрсіңдер? Немене кешігіпсіңдер? Қоңырауың болғанда 2 минут болды ғой. Айттым мен саған түнде ерте жат деп. Әкел бер. Мектепке тамақ мен кіріп өлмейді. Кет бар сабағыңа. Балалар, кеше біздің мектепке бір әже телефон шалып алғысын айтты. Ол кісіге біздің сыныптың бір оқушысы жәрдем еткен екен. Меніңше біздің сыныптың барлық балалары тәртіпті, тәрбиелі, үлкендерге көмектескіш және тіл алғыш. Солай ғой балалар? Иә. Бәрекелді. Ал біздің әжеге көмектескен ол өзіміздің Арман. Жарайсың Арман. Арманға барлығымыз бірге қол соғып қояйықшы. Балалар, бүгіннен бастап бұдан кейін кім үлкен кісілерге көмектесіп, жақсылық жасап, осылай ерлік жасайтын болса, мен шоколад беремін. Ал біздің бүгінгі шоколадымыз Арманға. Арман, жарайсың. Рахмет, апай. Балалар, сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. Бәріміз бірге 83-ші бетті ашайық. Шоколадымды бөліп берсей. Қош. Ал жұмыс кешке дейін асық ойнап тайға мініп мәз мейрам болды. Енді ең қиын сөз қайсысы? Тайға мініп. Тайға мініп? Жоқ, Әсет, олай емес. Ойланшы. Жайлаудағы күннің. Міне дұрыс. Енді үйде осының бәрін қайталап, ертеңгі ашық сабаққа дайындалып кел, жарай ма? Сау болыңыз. Сау бол. Еш нәрсеңді ұмытпай алып шық. Анашым, маған Айгерім апай сникерс берді. Осыны сіз жеңізші? Өзің жей бер. Өздеріңіз айтатын едіңіздер ғой, тісің ауырады деп. Оның үстіне сізге сникерс ұнайды. Қолыңның ау. Сол. Ендеше екеуіміз бөліп жейік осыны, иә? Келесі қандай сабақ саған? Бұл бітті. Бітті ма? Қайта бер онда үйге. Жарай ма? Тіке үйге қайт. Сәлем хат. Бақыт, бақыт, бақыт. Екеумізде болсын бақыт. Тек сыйласып жүрейікші жанұя деген қымбат жақұт, барға шүкір, жоққа қанағат, осы біздің ең бақытты уақыт. Мырзахан Әбдіразақұлы. Ай, Мырзахан.